Алатау қаласында грэпплингтен жастар мен жасөспірімдер арасында республика чемпионаты өтті. Елдің түкір-түкірінен 800-ге жуық спортшы келді. Жекпе-жекте жеңімпаз болғандар әлем чемпионатына жолдам алады. Бұл ел біріншілігінде 80 жастың жүлдегер болуға мүмкіндігі бар. Алматы облысында ту көтерген чемпионат грэпплинг және грэпплинг-ги спорт түрлерінен өтті. Жас өрендер 3 жас ерекшелігі бойынша 80 медальді сарапқа салды. Алматы облысынан бозгілемді белдесуге 55 спортшы шықты. Құрама жаттықтырушысы балалардың дайындығы тың дейді. Қазақстан республикасы чемпионатына 12-13 және 14-15 жастағы балалар арасында болып жатыр. Қазіргі таңда осы еліміздің барлық өңірінен мықты-мықты спортшылар келді. Соның өзінде, соның ішінде менің 25-ке жуық өзімнің жеке шәкірттерім қатысып жатыр. Деңгей өте керемет, балалар мықты. Енді Алла қаласа еліміздің намысын қорғайтын мықты спортшылар көп шығады деген сенімдемін. Спорт мамандары бұл жекпе-жек ел жастар арасында аса танымал екенін айтады. Грэпплинг, самбо, еркін күрес, дзюдо және джиу-джитсудың қоспасы іспетті. Маңғыстаудан келген жас спортшы алғашқы кездесуінде павлодарлықты тізе бүктірді. Өзіме қатты ұнады. Басқа ауылдардың бәрі осы спортқа қатысты, мені қызық осы спортқа қатыстым. Қатысқаныма бір жыл болды. Павлодардың баласымен шықтым. Тренинг қатысып жүрдім. Қазақстан грэпплинг қауымдастығының президенті Қанат Алиннің айтуынша, грэпплингте спортшының техникасы шешуші рөл атқарады. Ауырту, тұншықтыру әдістеріне шектеу жоқ. Это достаточно молодой вид спорта, который объединяет. Бұл өте жас спорт түрі, танымал бірнеше жекпе-жек түрінің техникалары қолданылатын белдесу. Қазақстан жастарының арасында дәл осы спортқа деген қызығушылық аса жоғары. Мемлекет тарапынан да қолдау өте жақсы. Спортты дамытуға қаржы бөлінуде. Екі күн бойы сайып қырандарымыз өз тіл мықтыларын анықтайтын болады. Осы 14-15 жас аралығындағы жастар арасынан бірінші, екінші орын алған балалар әлем чемпионатына тікелей жолдама алады. Бұл аталмыш шараны біз елімізде көздеріңіз білесіздер, Париж олимпиадасының өнер көрсеткен спортшылардың құрметіне арнаймыз. Мінекей осы бір-екі күн бұрын спорт күні болып жатыр. Спорт күнінің құрметіне де арнаймыз. Белдесуде күшінен техникасы мықты спортшылар жүлдені жұлып әкетеді. Нәтижесінде 42 айында Астанада өтетін жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатына қатысуға мүмкіндік алады. Оған 40-тан аса мемлекеттен спортшы қатысады деп күтілуде. Меруерт Қыдырбайқызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.